Бил әскери ұшқыштардың жалақысы орташа алғанда 60%-ға өседі. Осы салада еңбек ететін оқытушылар мен дәрігерлер айлығы артады. Мерзімді әскери қызметтегі сарбаздар несиесін төлеуден уақытша босатылады. Әскери техникалар жаңартылып, күштік құрылым нығая түспек. Мемлекет басшысы Қазақстан қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бүкіл армиялық кеңесте осындай бастамалар көтерді. Жиынға әріптесім Бекболат Сатуов қатысты. Қарулы күштеріміз мемлекетіміздің мызғымас тірегі. Сондықтан да қуатты армия құру барысында жан-жақты кәсіби даму маңызды. Жау жоқ деме жарасында деген президент күштік құрылымдарға қатысты бір қатар тапсырма берді. Киімнен бастап өзгереді. Енді сарбаздар шеніне қарамастан біркелкі киім үлгісіне көшеді. Тапсырмаларды орындауға да ыңғайлы. На плановой основе. Бұл киім үлгісін қорғаныс министрінен бастап қатардағы жауынгерге дейін кет. Жеке құрамға, басшылық құрамға жеке киім тігуге болмайды. Барлығы бір келкі болады. Киім үлгісі тапсырмаларды орындауға ыңғайлы болуы тиіс. Жеткізуші мемлекеттік сатып алу процестері аяқталғаннан кейін анықталады. Дамыған ел болып, даңғыл жолға түсу басты мақсат, бірақ алдымен бейбітшілік және тыныштық керек. Қарулы күштеріміз осы қастерлі құндылықтарды қорғауға тиіс. Қазақстан барлық елдермен достық қатынас орнатқан, президентте ұстанымымыздың айқын екенін айтты. Жау жоқ деме, жар астында деген сөз бар. Қазіргі күрделі кезеңде армияның рөлі күшейе түсті. Армия егемендігімізді қорғауға әрдайым дайын болу қажет. Оның кәсіби дайындығы заманауи қару-жарақпен озық технологиямен жабдықталуы басты факторға айналды. Әскердің әлеуеті күші қуаты болуы маңызды. Сонда ғана міндетін мүлтіксіз атқаралады. Қандай да болмасын қауіпке қалқан болып тойтарыс береді. Ол үшін күштік құрылым жаңа талапқа сай болуы тиіс. Қазір арнай операциялар күштерінің қолбасшылығы құрылды. Сондай ақ десанттық шабуылдаушы әскердің қарым қабілетін артыру үшін нақты жұмыс жүргізіліп жатыр. Аумақтық қорғаныстың әлеуеті күшейтілуде. Азаматтық қорғаныс бөлімшелері құрылып жатыр. Арнайы жасақ бөлімдерін дамыту ісі тың қарқынмен жалғасуда. Осы жұмыстың бәрін уақытылы аяқтау керек. Олар біртіндеп қажетті жабдықтармен қамтамасыз етілуге тиіс. Әскери білім және ғылым жүйесін дамыту аса маңызды міндет. Әскери академиялар, институттар әлемдік стандарттарға сай болуы тиіс. Жоғары қолбасшы осы саладағы жоғары оқу орындарының материалдық базасын нығайту керектігіне тоқталды. Әскери мамандар даярлау үшін басқа да жоғары оқу орындарының мүмкіндігін кеңінен пайдаланған жөн. Ректорлар студенттердің жауынгерлік дайындығына тікелей жауапты болуға тиіс. Әскери қауіпсіздік мәселесі ғылыми тұжырымға сүйену керек. Яғни ғылыми зерттеу жұмысына басымдық беру қажет. Алдымызда армияны өзгертудің күрделі міндеті тұр. Осылай деген мемлекет басшысы бұрын болмаған жаңа гарнизондар, әскери қалашықтар мен заставалар салып жатырмыз деді. Существующая военная инфраструктура. Қауіпті оқ-дәрі сақтайтын қоймалар елді мекендерден көшіріледі. Бұл үлкен жұмыстың бар жауапкершілігін тек күш құрылымдарына арту дұрыс емес. Үкімет пен әкімдіктер әскери инфрақұрылымды дамытуға белсенді түрде жәрдемдесу керек. Мемлекет басшысы әскери қызметте әлеуметтік лифттің болуы маңызды екенін атап өтті. Сол арқылы жастардың қоғамнан өз орнын табуға мүмкіндік берілмек. Тіпті мерзімді әскери қызметтегі сарбаздар несиесін төлеу міндетінен уақытша босатылады. Өздері қаласа, армия қатарынан нақты мамандық алып шығады. Жалпы сарбаздарды әлеуметтік қолдау шараларын мейлінше көбейту қажет. Әскерде жүрген жастарымыз нағыз сарбаз, нағыз маман болып шығу міндет. Олар өскелең ұрпаққа үлгі өнеге болуға тиіс. Әскери қызметшілерге жақсы жалақы төлену керек. Үкімет күштік құрылымдарға еңбек ақы төлеудің бірыңғай жүйесіне көшкен кезде осыны ескеруге тиіс. Мемлекет басшысы ерлігімен жанқиярлығы елдің ұлттық қауіпсіздігімен қорғаныс қабілетін қамтамасыз етуге заңдылық пен құқық тәртібін нығайтуға қосқан үлесі үшін бірқатар әскери қызметшіні марапаттады. Түркістан облысы бойынша департаментінің аға нұсқаушысы.
Ешкім батыр болып тумайды. Батырлықта міне секілді. Өскен орта көрген тәрбиеге байланысты қалыптасады. Президент Бауыржан Момышұлының қанатты сөзін мысал етіп, жастарды отаншылдыққа тәрбиелеу маңызды деді. Бекболат Сатуов, Бауыржан Жолдыбайлин, Астана Таймс.